Бармағайын. Сарасөздің қонағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университет журналистика факультетінің доценті, филология ғылымдарының кандидаты Аманқос мектептегі. Хош келдіңіз. Хош келдім. Әбеке, сіз осы Әл-Фараби Қарашаңырақ университетінің тәмамдадыңыз және де филология факультетінде оқыдыңыз. Сонымен қатар, мына журналистика саласында кандидаттық диссертация қорғадыңыз. Тіл институтында біраз жылдар жұмыс істедіңіз. Бұл тағы да бір сала. Мына көне руна жазбаларын зерттедіңіз. Баспада жұмыс істедіңіз, сол журналистиканы әрқарта дамытып, мына алаш арыстарының тарихын зерттедіңіз. Сұрт көзге, мына мен үшін, мысалы үшін, бұл астарында құпия жатқан сияқты. Әр түрлі саланы қамтығасыз. Бұл қалай? Бұл ізденіс па? Бұл немесе сіздің өміріңіздегі бір кезеңдер ме жаңағындай? Осын таратып айтып кетіңізші. Иә, мен мынау филология факультетін бітіргеннен кейін 15 жыл мынау академияның тіл білімі институтында қызмет еттім. Осы жылдары шынын айтқанда ғалымдардың көптеген диссертацияларын оқыдым. Ізденіс жылдары болды осы жылдар. Міне осы жылдары мен өз бағытымды іздедім. Шора Сарбаев деген академик ағамыз болды. Міне осы кісі мен тақырып таңдаған кезде көп жәрдемдесті, былай ақылын айтты. Мен Айқап журналының қоғамдық саяси лексикасы деген тақырып алдым басында. Иә. Сосын ол кісі айтты, бұл ауыр тақырып, осыны көтере аласың ба деді. Мен айттым, енді ізденемін. Не болса да тәуекел. Бұл тақырыпты зерттеу үшін әрине төте жазуды білу керек болды. Біз енді төте жазуды білмейміз ғой. Мен не де болса белімді осы іске кірістім. Сөйтіп жүргенде кітапханадан сирек кітаптар бөлімінен жаңағы Айқап журналын алсам, жұлым-жұлым енді. Түгел емес. Содан кейін енді маған бір ой келді. Осы ең бірінші Айқапты түгендеуім керек. Одан кейін Айқапта жазылған дүниелерді картотекаға түсіру керек. Жүйелеу керек. Иә, жүйелеу керек. Бұның ішінде қазақтың өз сөзі, мынау қоғамдық саяси лексика деген, сол қоғамдық саяси сөздер ғой енді. Сол сөздердің мағынасын ашу керек болды. Зерттеп бастадым, зерттеп бастағанда оны ең бірінші оқу керек болды. Оқу қиын болғандықтан бізде бір ағамыз болды, жаңағы өтініп кітапханаға алып барып, ол кісі оқиды, мен жазып отырам. Сөйтіп әуелі мәтіндерді көшірумен айналыстым. Тоқтар деген ағамыз, Тоқтар Арынов деген. Мен 83 жылы академиядан Каспийдің, ол кезде қазіргі ағудың Абай атындағы университет, соның аспирантурасына түстім. Мен жаным салып сол күні түні, тіпті сол кездерде мен ұйқыны үнем дедім, бүгін ұйықтасам ертең ұйықтамайын. Сондай сөйтіп ауырып та қалған кезім болды. Әйтеуір жанталасып жүріп, сол мен осы жазуды үйреніп алдым. Бір жылдың ішінде мен диссертацияны жазып шықтым. Сонда маған ана Мұсағалиева Фатима деген ғылым докторы жаңағы қазақ филологиясының Каспийдегі соның меңгерушісі тіл саласы бойынша, сол кісі маған айтты, Аманқос айналайын деді, сенің міндетің жазу деді, менің міндетім қорғату деді. Сөйтіп жүргенде ол кісі қайтыс болып кетті. Енді бір үлкен психологиялық бір үлкен бір дағдарысқа түстім. Дағдарыс, иә. Әрине. Өйткені енді мені жетелейтін адам жоқ деген сияқты. Сөйтіп жүрген кезде 86 жылғы оқиға бұрқыта қалды. Ол оқиға, өздеріңіз білесіздер, мына біздің бір ғалымдарымыз бұл алаштың идеясы қайтадан оянып жатыр деген әңгіме шықты. Соған байланысты, алашқа байланысты дүниелердің бәрін аннулировать етті. Сөйтіп менің тақырыбымды да аннулировать етті. Ой, бұл. Сонымен жолым болмады. Енді мен не істеймін деп жүргенде, сол тіл білім институтында жүрмін, ештеңеге қосым жоқ былай жаңағы. Сонда бізде Рабиға Сыздықова деген біздің рухани анамыз енді. Ол кісі сондай білімдар адам, білімпаз адам.
о кісінің енді білімпаздығы ол кезде сол империяның жаңағы дүрілдеп тұрған кезінің өзінде де өз ұлттық мүддемізді қорғай алған үлкен ғалым. Әлде қайда ілгері жүрген адам ғой ол кезде сол. Сол кісі бір күн шақырып алды мені. Аманғос, сен уәйімдеме. Осы Ахмет Байтұрсын Ақтауға байланысты әңгіме шығып жатыр. Осы жақын күндері комиссия құрылады академиктердің. Сол комиссияға ол кісілердің жасы алды 80-ден асып, соңы 60-тан асып кеткен, 70-ке таяп қалған адамдар. Олар жүріп тұруға қиын. Сондықтан сен жас жігітсің, төте жазуды білесің. Бізге төте жазуды білетін өзі ғылымнан хабары бар жас жігіт керек. Сені біз мынау жаңа Ахмет Байтұрсынның мұраларын іздеуге ірі қалаларға жібереміз. Мәскеу, Петербург, Қазан, Уфа деген сияқты деп, Орынбор деп. Мен бір жағы қуандым, екінші жағынан мен шынын айтқанда үлкен жауапкершілік осыны мен орындай аламын ба, орындай алмаймын ба? Сенімді ақтай аламын ба, ақтай алмаймын ба деген ішкі күдік те болды. Бірақ сол шын мәнісінде маған жаңа мына ақ үйдің қолы қойылған, мөрі басылған мемлекетаралық үлкен құжат берді. Сонымен мен Мәскеуге ұштым. Мәскеуге ұшып, сол көп нелер алып келдім қысқасы. Енді ол алып келудің өзі бір қызық болды. Сөйтсем барсам, мен сияқты адамдар көп екен, басқа республикалардан келген. Ол ана репрессия ұшаған біздің зиялыларымыздың еңбектері, кітаптары, бұл мына кітапханада өзі арнайы қор деген болады. Спецфонд дейді. Бұл КГБ-ның қоры. Міне осында жатыр екен. Міне бұны арнайы кәдімгі мына жертөледе темір есік, алдыңда жаңағы адам отырады. Сосын видеонаблюдение бар сол кездің өзінде. Сол не қарап, не қойғанын бәрін көріп отырады. Сондай қатал жер екен. Бірақ мен осы шығарда мынау енді одақтың құлайын деп тұрған кезі ғой. Бәрі осы дүниенің бәрі қат. Сол кезде мен бір қапшық кәдімгі рюкзак бар ғой, сол апорт алып кеттім. Алма. Алма. Сосын мынау рахаттың конфеттерінен сон бір чемодан конфет алып кеттім. Сон барған жерде жаңағы орын да жоқ, анау да жоқ, мынау да жоқ дейді. Сол алма мені, конфеттерім мені әйтеуір сол орында болды, барған жердің барлығында жолым болды. Сөйтіп мен кішкене бір жолын тауып кеттім ба, сөйтіп мен көп нәрселерді жинадым. Негізі мынау кітаптарды түсіртпейді ол неде, қорда, қолмен көшірдім. Мына екі саусағым күш болып кетті шынын айтқанда. Сол таңертең 9-да кіремін, кешке 9-да шығам. Сондай үлкен неменен жүрдім, тәртіппен жүрдім. Сөйтіп мен сол мақалаларды, кітаптардың алғы сөз, соңғы сөзін, сосын оның паспортын қайда шықты, қай уақытта шықты, тиражы қанша, таралымы деген сияқты. Осындай деректердің бәрін көшіріп, сөйтіп алып келдім ғой. Алып келген кезде мияған енді Равиға пайдың қуанғаны сол кезде. Енді шынын айтқанда ол кісі ондай қуанған мен өмір көрген емеспін. Ол ұшып жүрді сол кезде Равиға пай. Айналайын, сен үлкен іс бітірдің деп бетімнен сүйіп. Сонда мен өзім де сол жерде жүрген сияқты емеспін, ұшып жүргендей сезіндім. Өйткені мен сол жаңағы сенімді ақтағаннан кейін өзімде бір үлкен бір не болды. Қуаныш іштей шын мәнісінде қанағаттанғандық сезіммен жүрдім. Жаңағындай сіздің барып, араласып, сонымен зерттеп жүрген салалардың бәрі, ол журналистика, филология дейік, жаңағы алаштану мәселесі бар, басқасы бар, айналып келген кезде бір үлкен бағытқа әкеп, ізденіс барысында сол бір жаңағындай алдыңызға мақсат қойды. Яғни немене? Біз мына евроцентристік көзқараста қалыптасқан біздің тарихымыз бүгінгі таңда ол үлкен зардап. Шет елде, басқа елдің
ғалымдары біздің тарихымызды жазды. Бұрмалау, басқа дүниелер болды. Себебі жаңа біздің мына бүкіл фауна флора дейді, бүкіл мына біздің жеріміздің байлығын айтып отыр, сонымен қатар елдің рухани байлығы мәселесі. Осы мәселеге кеп тоқтаған кезде жаңа мына руна жазбалары, мәселен, бүгін өте бұл сондай өршіп тұрған бір проблема. Зерттеу мәселесінде. Осыған тоқталсақ. Иә, мен осы академияда жұмыс жасап жүргенде Ғұбайдолла Айдаров деген үлкен рунолог ғалым болды. Сол кісі маған көңілі қаттауды. Амықыз сен осы менің жолымды қуыш деп рунаны. Бірақ ол кісі жаңағы ол кісіні онша жақсы көрмейтін біздің басшылар. Өйткені ол кезде ол рунаны айту тыйым салған заман былайша айтқанда қазаққа. Тек қана оны мына орталықтағы жаңағы басқа ұлттың өкілдері еуропалықтардың айтуы керек, бұл бізге жат нәрсе сияқты, солай бізде насихат солай болды. Соны сөйтіп жүргенде маған Тайжан Досанов деген жігіт кездесті. Ғалым. Ол өзі дизайнер, мына қылғалам шебері, дизайнерлер одағының мүшесі. Ол мына не туралы, руна туралы бір кішкентай кітап шығарған орысша. Ол кісі енді орыс тілінде жазады. Сосын жаңағы бір садақада отырмыз, мен сұрасам бермейді жаңағы жігіт. Әйтеуір жалынып сұрап алдым. Сол бір мен бір дачада тұратын едім сол кезде. Сосын жаңағы кітапты ашам, менің басыма тоғырғандай болады жаңағы, әрбір бетін ашқанда. Ашам жаңағы, көзім көрген кезде зарат алам бір, бірақ ар жағын түсінбеймін. Міне осындай сезім. Сосын келдім, келгеннен кейін мына Самат Өтеньязов деген жігіт болды сол жерде, ғалым жігіт. Соған телефон соқтым. Бағанағы жігіт кім өзі? Сен маған телефонын берші дедім. Сосын екеуміз, маған телефонын тауып берді, ол шебер жігіт қой деп. Екеуміз сөйлестік. Содан күніге 5-6-10 сағатқа шейін телефонмен сөйлесетін болдық жаңағы жігіт екеуміз. Мен саған содан мен басым миым бәрі рунаға ауды ғой. Әсер етті. Иә, әсер етті. Ана кітап әсер етті, тұлға әсер етті. Әсер етті, ана жігіттің әңгімесі әсер етті. Сосын оның алдында біз мына 90-шы жылы біз ана тіл газетін шығардық. Ана тілі газетін шығарған кезде осы логотипін қайтеміз дегенде, біз осы мына логотипке бірінші ана тілі деп жаздық ортасына кирилмен. Содан кейін төменгі жағына кіші әріппенен орын жазуында ана тілі деп жаздық. Одан кейін араб жазуында ана тілі деп жаздық. Одан кейін латын жазуында ана тілі деп жаздық. Сосын біз мына өзіміздің төл жазуымыз деп Ғұбекеңменен сұхбат жасап, сол кісінің сабағын жүргіздік ана тіл газетінде. Енді мен осы жақында ғана қайтыс болды. Ғарифолла Әнес деген жақын рухани досым, сол жігіт екеуміз соны жүргіздік. Газет бетінде? Газет бетінде. Сөйтіп кейін тоқтап қалды енді. Біздерде әсері болды ма? Әсер болды әрине. Бұл енді ана логотипке жаңағыдай рун жазуымен жазуымыздағы мақсат біздің төл жазуымыз бар дегенді меңзеу біріншіден. Жаңағы жігітпен кездесу мен түбегейлі өзгертті. Мен енді ауру болдым кәдімгідей. Күні түні ойлайтын жаңағы. Сонымен не керек, әйтеуір сол осы мақала шығару, осыған ізденіске түсу, сөйтіп мен шын мәнісінде біздің арғы аталарымыз өте жер бетіндегі өркениетті дамытуға үлес қосқан адамзат өркениетіне, адамзат мәдениетіне үлес қосқан сондай жасампаз халық екендігін, сондай мықты халық екендігіне көзім жетті. Біз олардың деңгейінен әлдеқайда төмен түсіп кетуімізге себеп болған мынау араб шапқыншылығы. Араб шапқыншылығы біздің мына дала толған тас бітіктер болды. Тас бітіктің мен сіздерге айтайын, кітап деген ғой. Кітап деген де біздің өзіміздің өз
терминологиямыз бітік. Жазуды біз пішік дедік. Біз жерге жаздық, бірінші. Жерге жазу, Шимайбек деген бар ғой, Черновек. Біздің жеріміз болды, жерге жазып алдық. Сосын ол жазуды мәңгілендіру үшін тасқа. Біз материалды дайындадық. Ол ағаш па, ол тас па, ол көн ба, мысалға, былғары. Ол түсті металл ма, мысалға, түсті металл болғанда алтын, күміс. Міне осыған біздер жағы осы ұрын жазуын өзінің технологиясы болды ол кезде. Оны бірінші түсірген пышақ деген соны бірінші сызған құралы, бір құралы пышақ. Енді сөз өзгереді осылай. Қазір енді пышақ дейміз ғой. Ал енді осы мына жерге жазылған нәрсені мынаған пішіп салу дайын материалға. Оны пішік дедік. Жазуды пішік дедік. Орыстар пішіктен пішуді алды. Орыстың пішу деп жүрген біздің пішігімізден алды. Қытайлар 5000 тарихы бар. Соны пі деп алған. Ұрын жазуы деген мына екі жас бесік құда болады ғой қазақта. Сөйтіп жаңағы құдалар өздері бір-біріне барып жаңағы бәрлігін пісіріп келіскенше жігіт шыдай алмай жаңағы ұрын баратын жағдай бізде қазақ екінің бір біледі ғой. Бұны жасырын бару дейді ғой. Мына жазу сол жасырын, құпия деген сөз. Құпия жазу деген сөз. Бүткіл мына еуропалық энциклопедияларда руна жазуы бұл тайна дейді. Мына ағылшынның энциклопедиясында. Мынау бүткіл еуропалық жағы нелердің барлығында руна тайна дейді. Және бұны қазақтың сөзі деп есептемейді. Барлығы бір жағы анадан шыққан, мынадан шыққан, қайдан, жайдан. Әйтеуір бізде ауыз қалмайды. Түрік те ауыз қалмайды. Ал шын мәнісінде біздің жазуымыз бұл. Өйткені мынадағы, мынау қазір міне қазір айтам, руна жазуының барлық таңбалары біздің рулық таңбаларымызбен байланысты. Мхм. Кейбіреулері сол рулық таңбалары 99%. Мысалға осы руна жазу біздікі дейтін адам болатын болса, мен соны дәлелдеп бере аламын. Өйткені ол көзге шұқып көрсететін бізде өз мәліметтер бар. Олардың аузын аштырмаймын. Киіз үй мысалы тұтасымен жазу. Киіз үй. Келсем. Киіз үй көп қой мысалға. Моңғолдың да киіз үйі бар, қырғыздың да киіз үйі бар, қарақалпақтың да киіз үйі бар. Қазақтың да. Қазақтың да киіз үйі бар. Қайсысы оригинал деген кезде мен оны кәдімгі жайып сала аламын. Міне көрдіңіз бе? Ал енді менің жаңағы досым руна дегенді ру іні дегеннен шыққан. Мысалға ғай бар, айна. Айна дегенде айдың іні деген. Мысалы осы сияқты параллель жасаған деп этимологиясын ажыратады. Бәлкім олай да болуы мүмкін, былай да болуы мүмкін жаңағы ұрын. Енді мысалға мына еуропалықтар тайна дейді, а оның тайнасы, құпиясы неде екендігін айтып бере алмайды. Ал мен оның барлығын айтып бере аламын. Өйткені ол біздің табиғатымызда тұр. Біз ғана білетін, қазақ қана түсінетін нәрсе. Түрік әлемі бұл біз қатты сол кезде қатты дамыдық қой. Жаңағындай осы тарихи кезеңдерді айтып отырмыз. Сол тарихи кезеңдерде болған мына халықтың көрген зардабы, басқа дүниелердің бәрі бұл міндетті түрде біздің мына білім, біздің мына тарихи және рухани құндылықтарымызға қатты әсер етті деп отырсыз. Мысалы мына кесте. Осы кестенің төңірегінде сіз айтып отырсыз 99% қазақтың ру таңбалары дейсіз ғой осының ішінде. Оның астарында әрбір таңбаның төңірегінде жатқан бір тұңғиық мәліметтер жатыр емес пе? Осы жайында айта кетсеңіз. Иә, мынаны көрсетсеңіз көрерменге. Мынау кесте. Бұл кесте енді бұны қайдан алған деген оқырмандар да сұрақ туады ғой. Әрине. Бұл өзі жер бетінде көп жерлерде бар. Израильде бар мысалға, Францияда бар. Тура осы кесте ме? Иә. Моңғолияда бар,
мына Қытайда бар. Содан кейін біздің мына Маңғыстауда жатыр. Маңғыстауда осы кестеге байланысты, неге байланысты. Бұны ғылым тілінде Вавилон дейді. Ал енді осы кесте, біз жер бетінде мысалға мына Египет жазуының, Египет иероглифін, мысалға ашқан Франсуа Шампольон деген кісі, француз. Ол енді алфавиттің жаңағы дауысты дауыссыз деп бөліп, өздерінің есебі бар, сөйтіп бұны жазудың құпиясын ашты. Мынау майя жазуын Канарос деген кісі ашқан мысалға. Ол да сол сондай жағдай. Біздің мына түрік жазуын Томсон, Вильгельм Томсон ашты мысалға. Ол кісі де бұл жазудың жаңағы ең бірінші тәңір деген сөзді тапты, одан кейін түрік деген сөзді тапты, сөйтіп барып жазуды оқыды. Ең бірінші кәдімгі дүниеге үлкен кітап жазды. Ол кітапты мен 10-шы жылы шетелде түсіріп алдым, оған дейін көрген жоқ едім. Шын мәнісінде мына орыстың зерттеушілерінің бәрі содан алған ғой. Сол енді ол біреуден біреу көшірген заман ғой. Бірақ енді оларда талантты адамдар. Енді мына жазуға келейік. Бұл жазуда ашқан адамдарды көріп айтып отырық қой. Ал енді мынадан жазу ашу, бұл деген үлкен ұлылардың ұлысының қолынан келетін жағдай. Ал осын жасаған қазақ, жаңа Тайжан Тосанов деген жігіт. Бір 12-13 жыл болды қайтыс болғанына. Енді ол гений, данышпан. Енді сол жігіт осыны құпиясын ашты. Ал енді бұл мынаның құпиясы тек қана осы біздің ұрын жазу арқылы ашылады екен. Енді мен осы кестенің құрылысы туралы айтайын. Мынау 3 квадрат бірінің ішіне бір кигізілген. Екі көлбеу сызық. Сосын мынау кресті көріп отырсыздар ғой. Бұны ғылымда католиктердің кресі дейді. Ал шын мәнісінде бұл қазақтың кресі. Өйткені мен 2009 жылы Монғолияға бардым. Өз ақшама барып сол Монғолиядағы тау-тасты аралап, біздің жазуларымызды көріп, көп жаңалықтар аштым енді. Оны енді ана тіліне жаздым. Осы мына Руна жұмбағы деген мына кітапта бар. Сонда мына кресті көрдім. Жаңағы мүсін тастың басындағы бас киіміне былай салынған. Ол енді шамаменен кем дегенде біздің жыл санауымыздың 5-ші ғасырына дейінгі тас мысалы, мүсін тас. Менің жанымда Самашев болды. Зейнолла Самашев археолог. Мен Баян-Өлгейге барып, сол өз ақшама аралап жүріп, қонақ үйде жатсам, бір машина келіп, терезенің алдында тоқтай қалды. Қарасам, Самашев Зейнолла түсіп келе жатыр. Жүгіріп түстім. Ой, жеке, қалай аман есен келдің? Ертең бір жерді аралап қайтам, сосын неге Ұланбатыр жаққа ұшам деді. Ойбай, жүретін болсаңыз мен де ала кетіңіз, мен осы жерлерді аралап сол керек нәрселерді суретке түсіріп жүрмін, мына менің іздеп жүрген ұрын жазуы деп. Сонымен сол сапары жаңағы ескерткішті көріп мен оны мына кітапты шығардым. Енді ғажап ол. Енді осы мынау монитор сияқты, мынау енді бұдан кейін тек жаңа нелер таңбалар кетті мынау. Не шыға береді, ақпарат шыға береді. Мынау құр деген таңба. Мысалға мынау аспан асты жер үстіндегі бүткіл нысандар бар ғой, табиғи нысандар, аспандағы нысандар. Осылардың барлығы кішкентай масштабпенен таңбаға түсірілген. Біздің таңбаларымыздың астарында сол тұр. Табиғаттың заңдылығы тұр. Білім. Табиғаттың заңдылығы. Заңдылығы, білім арқылы. Ал енді мына жазу, мынау жер бетіне түскен бірінші кітап. Бірінші кітап. Бұл таңбамен жазылған кітап. Мынадан бастап бүткіл ақпараттар шыға береді. Мынау құр деген таңба, құру деген сөздің басы құр. Мынау таудың үш шыңының айналасында бүткіл дүниетанымды, түріктің дүниетанымын сыйғызып қойған осы. Енді бұл қадеген дыбысты білдіреді. Мынау көк деген таңба. Көк. Былай қарасаңыз анау логикамен түсініп отыруға болады. Міне, мынау ер. Мысалға біздер жер дейміз.
шын мәнісінде 10-шы ғасырға шейін біз ер дедік. Жігітті егіт дедік. Осындағы жы дыбысы мына араб шапқыншылығынан кейін енген дыбыс. Мысалға біреудің ықпалы екіншіге әсер етеді ғой. Біз араб жазуын біз күштетіп алдырдық ғой. Мысалға осының барлығында біздің тіліміз сынды, біздің жаңағы сөздеріміз өзгерді. Біздің рухани өзіміздің төлсөздерімізді алуға тыйым салды. Мысалға біз төрге шық дейміз. Келген қонаққа, я болмаса қадірлі адамға. А төр деген шын мәнісінде оның жаңағы негізгі қоғамдық мағынасы, қоғамдық саяси мағынасы ол өкімет деген сөз. Көрдіңіз бе? Мысалға ел дейміз, мемлекетті іл дейміз. Біз мемлекет дейміз. Арабтың сөзін қолданамыз. Осы сияқты біздің осындай мысалға жазыл дейміз, пішік дейміз. Пішік деген біздің өзіміздің төл сөзіміз. Арабтар тыйым салған кезде қазақ ат қоюға шебер ғой. Мына материалды дайындаған кезде, жазуға дайындаған кезде мына материалдың бетінің кедір бұдырын жазады ғой. Соны жазыл деп алған. Көрдіңіз бе? Иә, синоним ретінде жазыл деп алған. А шын мәнісінде пішік біздің жазу. Бізде орфографиялық сөздікке, бізде сөздіктерде көптеген өзгерістер енгіземіз болашақта. Өйткені себебі өзіміздің төл сөзіміз өмір бақи міне бізбен өмір сүріп келе жатыр. Міне мынау шек деген, шекара деген деген. Мысалға бұл таңбалардың мынау шектінің таңбасы былайша айтқанда. Бізде бұл таңбалардың барлығының иесі бар және. Сонда бұл жазуға қазақтың әрбір ру деп жүрміз ғой. Негізі ру деген сөз жоқ. Ұрық деген сөз өзгеріп-өзгеріп ру болып. Көрдіңіз бе? Біздің тіліміздің түп тегін тану үшін, біздің тарихымызды тану үшін мына өзіміздің төл жазуымызға келуіміз керек. Біздің табиғатымыз, мына физиономиямыз, сөйлеген сөз антропологиялық дүние барлығы мына жазуда тұр. Мына былай енді таратып беруге болады. Иә, түсінікті. Осы мынау қазіргі киноның басы міне. Мына кино оператор, осы операторлар, мынау жағы киноның айналасындағы біздің зиялыларымыз тыңдасын. Мынау телевизордың басы, мынау компьютердің басы, мынау мобильді, мынау сандық технологияның басы идеясы осында тұр. Ал осы сандық идеяның басы бізде тұрған менен оны ғылым әлеміне жапондар алып шықты. Ал оны жалпы мынау әлемге жағы таратқан мысалға оны американдар конвейерге қойған. Сондықтан біз идея бізде, бірақ біз далада қалып қоямыз. Дамытқан басқа елдер. Иә. Жалпы жаңағындай сіздің сөзіңізден түсінгенім, мәселен, мына алфавит мәселесі. Енді бүгін қазір өршіп тұрған мәселе ғой мұның бәрі. Бұл қоғамда, мәдениетімізде жалпы алфавит мәселесі ол мына ұлттық сананың қалыптасу процесіне әсер ететін дүние. Ең басты бірінші қазық болып қағылатын дүние деген сияқты ғой. Мен сіздің сөзіңізден осыны түсініп отырмын қазір. Енді мен сізге айтайын. Бұл тек қана алфавит десек қателесеміз. Түсініп отырмын. Сосын түсініп отырмын. Мына қараңызшы, жер бетінде бірде бір алфавит жоқ. Мынандай жиналмалы. Бір деңіз. Екінші. Әрбір таңба кем дегенде бір мақаланың ақпаратын бере алатындай жүкті көтеріп тұр. Кейбіреу бір кітаптың ақпаратын көтере алатындай. Тіпті томдаған кітаптардың ақпаратын көтере алатындай сондай мәліметтер бар. Мәліметтер бар. Мына қазақтың қай уақыттан барын көрсету үшін бір таңбаны көрсетейін. Сөйтіңіз, таратып беріңіз. Иә, таратып берейін. Мынау мысалға баш деген таңба. Баш. Баш деген бас деген сөз ғой енді. Иә, иә. Енді бұл таңбалардың барлығы ар жағында ақпарат бар дегеннің бір мысал келтірейін. Мынау ер, жер. Мынау көк. Жер мен көктің ажырағандығын білдіретін таңба мынау. Бір. Басы, дүниенің басы деген сөз. Дүниенің басында қазақ бар. Бірінші. Екінші,
Мынадан не көріп отырсыздар? Құм сағатты көріп отырсыздар. Әрине, көріп отырмыз. Уақыт. Уақыт өлшемі осы жерден басталады. Аха. Енді қараңыздар. Мынау ер, көк. Еркек деген сөз осы жерде тұр. Еркек. Өйткені мына ер мен жердің арасында кісі оғлы қылынған деген ақпарат бар бізде мына неде. Күлтегінде тоныққықта. Міне көрдіңіз бе? Бұл өз алдына мына жердегі, мынау ердегі су бар ғой. Су буланып көкке ұшады. Көктен жаңағы мынау сүзгіден өтіп, мына воронка тазарып, қайтадан жерге жаңбыр болып жауады. Міне осы система сағаттың шығуына, құм сағаттың шығуына алып келді. Мысалға бір ғана осының өзінде қаншама бұнда физикаң да бар, химияң да бар. Бұның ішінде медицина бар. Ай мен күнге байланысты. Мына жерде тағы бір таңба бар. Мысалға шап деген. Мына жерден таблица қақ айырылады да космический таңбалар шығады. Онда мынау күнге байланысты, айдың фазаларына байланысты таңбалар. Бұлар мысалға мына дулаттың таңбасы, арғынның таңбасы, адайдың бір таңбасы, осы албан, суан деген сияқты біздің қазақтың барлық таңбалары осының ішінде бар қысқасы. Керемет. Сонда бұл жер бетіндегі, жер үстіндегі, жер аспандағы мынау нысандарды, табиғи нысандарды кішірейтіп, кіші масштабпен мына соған барлығына мағына істеп осылай жібергендегі мақсат мынау бірінші кітап бола тұра жер бетіндегі бірінші бізге түскен моральдық кодекс. Біздің бүткіл әдет құрып дәстүрлеріміз мынау арқылы сөйлейді. Керемет. Бұл жерде технология да бар. Бұл жерде ғылым да бар, ілім де бар. Бұл жерде барлығы бар. Түсінікті. Шын мәнісінде сол ауыз әдебиетінің үлгілерінің барлығы тасқа жазылған жазулар. Тастың барлығын мына Әл-Мүслим Кутейба деген әскербасы болды. Ненің арабтың. Сол осы дала толған тас бітіктерді мыңдаған әскерменен ондаған жыл бойы қиратып шықты. Қиратып. Ал енді бірінсарын сол қалған нелер бар мына Қытайдың источниктері. Сонда біздің жаңағы дала толған тас бітіктердің бір эпизодын көргеннің өзінде таң қаласыз, өйткені ол тас бітіктер кәдімгі мына тегіс далаға кәдімгі тау тұрғызғандай. Сол бітіктерге кәдімгі осы біз жаз жайлау, күз күзеу, қыс қыстау бүйтіп айналып жүрген кезде демалатын, үнемі көшіп жүрмейміз, отырып демаламыз, мал отыққанша, сонда жаңағы сондай суы бар жақсы жерлерге жаңағыдай нелерді қойғанда бұл далалық кітапхана. Далалық кітапхананың кәдімгі экзотикалық кітапхананың иесі біздерміз. Әбеке, сәті түсті тағы да жолығармыз. Айтылмаған мәселе өте көп. Бұл жерде өте көп. Менің айтайын деген хабарды пайдалана отырып. Мәселен, сіз қазір біраз ғалымдардың есімін атап өттіңіз. Біреу сізге ұстаз, біреу әріптес. Біреу сіздің шәкірттеріңіз дейік, мысалы. Бүгінгі таңда осыны зерттеу барысында қандай мәселелер қарастырылып жатыр? Институт, университет, оқу орны бар ма, жоқ па? Бұған, мысалы үшін, үлкен бір ғылыми лаборатория керек сияқты болып көрінеді. Мен, мысалы үшін, мына музыкатану, өнертану саласын айтып отырмын. Сол қазақтың күйінің өзі, кеше Қорқыттың құбылысының өзі, мен байқаймын осы жаңағындай сіздің айтып отырған дүниелеріңізге тікелей байланысы бар. Қазақстанда әр жерде таңбалы тас деген жерлер бар. Бұл сол дәуірдегі академия, музей, галерея, аудитория, университеттің рөлін атқарды. Мысалға мына жерде таңбалы тасқа барып қайттым өткенде, шетелден ғалымдар келіп, солардың алдында біраз сөз сөйледім. Мысалға Чарльз Дарвин адамды адам еткен еңбек дейді де, сосын маймылдан жаратады. Мен айтар едім, қателеседі. Маймылды жаратқан жарату үшін адамға келгенде неге сондай сараң болып қалды? Ал мына таңбалы таста күн басты адам бар ғой, атақты. Күн басты адамның құйрығы бар.
Сосын құйрықта адамдар көп ана жерде. Бұлардың барлығы кезінде адамдар оғаста құйрықты болған. Сосын біз мана дала енді жылқы көрінбейтіндей шөп. Оның іші жаңағы жыртылып айырылатын азулы аңдар. Адамдар содан қорғану үшін баспана жаңағы інге неге жаңағы үңгірге тығылды. Жаңағы тамақ ішу үшін от жақты деген сияқты жаңағы азулы аңдарға қару қолданды. Осы қаруларды, еңбек құралдарын қалай жасады? Олар түрегеліп тұрып жасамайды ғой, отырып тұрып жасайды. Демек жаңағы осы отырып жасаудың барысында мына құйрық кетті. Өйткені ол құйрық артық. Осы адамның физиономиясына әсер ету, мына еңбек құралдарын жасау барысында осылай түрегеліп тұрып жасамайды ғой, енді отырып жасайды ғой, отырып жасаудың барысында осындай адамның өзі қайтадан осы қалпына келді. Аға, кешіріңіз, мен сөзіңіз аузыңызда. Мен сұрап отырған ол, бүгін бізде мына мемлекет ретінде мысалы осы мына руна жазбалары және сіз дәлелдеп отырсыз көптеген жаңағындай осы біздің тарихымызға ақиқат дүниелерді әкелетін дүниелер бар. Осы зерттеу барысы қазір қандай мәселе, қалай? Түсіндім. Қандай институт? Не зерттеу жатыр? Бізде академия бар. Академияда тіл білімі институты бар, Ахмет Байтұрсынұлы атындағы. Әдебиет институты бар, Әуезов атындағы. Тарих институты бар, тарих және этнология институты бар. Шығыстану институты бар деген сияқты. Зерттеу институттар. Сосын мына ұлы жүз, орта жүз, кіші жүз дегенде сол жердің рельефіне байланысты қойған. Ұлы деген биік жүз деген. Биік, мына жердің рельефіне байланысты. Мына рун жазуында бәрі тұр. Бір ауыз ғана мына жаңағындай кітаптарды алып келіпсіз. Мысалы үшін мына бірден көзге түсетін мына кітап бетінде руна жұмбағы дейді. Мәселен, бұл жарық көрген кітап қой. Бұл жарық көргенде осыны бізде университеттен шығармақ болып мен ұсыныс жасадым. Сосын енді осыны қолдады, бірақ өзім шығардым. Мынау ішін айтқанда 1000 беттік кітап. Бұнда бүткіл осы қазақтың сөздерінің сырлары бар. Мысалға, орыстың атетіс дегені от есі деген қазақтың сөз. Жаңағы пішу, пішік деген біздің өзіміздің сөзімізден алған. Кірпіш, кірпіш. Барлығы түсінікті ғой. Осы солардың бәрі жинақталған. Сосын енді мынау кітап. Бұл мына Алашордаға байланысты жетіп өсем деген. Түсінікті. Бағана әңгімелеген дүниенің бәрі осы кітаптың ішінде. Бұл да 60 баспа табағы, соның енді 45 баспа табағы. Мынау Халел Досмұхамедұлына байланысты көсем сөзінің көсемі деген. Ал енді мынау руна танушы ғалым деген осы мен туралы жазылған осы мақалаларды бір шәкіртім кітап қылып маған сыйлады. Ал енді алда осы рунаның құпиясын түсіндіретін оқулықтар жазу, қазіргі біздің мына технология енгізу арқылы мультфильм жасау, кино жасау, осы мына біздің ана ата бабамыздың деңгейіне қайтып келуіміз керек. Көп деген мәселелердің басын қозғадық бүгінгі таңда. Ең басты менің тілегім, мен ойлап отырмын, сіздің сөзіңізден, сіздің жаңағы айтып отырған дәлелдеріңізден жалпы мына өркениет мәдениетіне түркі тілдес халықтар әлі өз үлесін қоса алмай келе жатыр деген түсініктемін. Сол болашақта жүзеге асып, үлкен институттар ашылып, ғалымдар көбейіп, өз тарихымызды өзіміз жазатын деңгейге келетін кезеңдер уақыт болсын деген сияқты тілекпен бүгінгі хабарымызды аяқтасақ. Мына бізде қазіргі оқу орындарында мектепте осы жүру керек. Министрліктің құлағына алтын сырға. Өйткені ол жүрмесе біздің ғылымымыз жүрмейді. Біз мына ірге тасы жоқ, ірге тасы үй болмайды ғой мысалға. Ірге тасы жоқ үй сияқтымыз. Бізде осы бар дүниеміз, тарихымыз айтылмай жатқан. Таңба деген сөз жалпы ақпаратты тану деген сөз. Құрметті көрермен, Сара сөздің қонағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университет журналистика факультетінің доценті, филология ғылымдарының кандидаты Аманқос мектептегі. Аман сау болыңыздар, келесі Сара сөзде кездескенше.